алматы әкімі бақытжан сағынтаев мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаевтың тапсырмасы бойынша белгілі ғалым әдебиеттанушы профессор шерияздан елеукеновке бірінші дәрежелі барыс орденін табыстады мемлекет және қоғам қайраткері шериаздан рүстемұлы қазақ әдебиетінің кітаптану мен журналистиканың тарихын зерттеуге ереулі үлес қосқан азамат жасы 90-ға келген қазыналы қария әлі де тымбай еңбек етіп келеді мегаполис басшысы өзінің әлеуметтік желісінде шерияздан аға шығармашылығыңыз ұзағынан болсын деп тілегін білдірді